Баршаңызға сәлем достар, мен сіздерге бүгін үйде бастауға болатын көптеген бизнес түрлері бар, солардың бірнешеуін сіздерге атап өтетін боламын. Ендеше тыңдаңыз. Интернет-магазин ашу. Сіз өзіңізге жеке веб-сайтыңыз, немесе Amazon, eBay, Kaspi, OLX арқылы электрондық платформа арқылы интернетте өз сатыңызды сата аласыз. Келесі ол фриланс. Егер сіз жазу, редакциялық, веб-дизайн, бағдарламалық жасақтау жасау сияқты фриланс ретінде қызмет көрсете аласыз. Например, таргет жіберу деген сияқты. Үйде отырып блог жүргізу. Сіз өз блогыңызды белгілі бір тақырып бойынша бастай аласыз, оқырмандарды тарта аласыз. Және де жарнамалардан демеушілік бағдарламалары арқылы серіктестік бойынша да ақша табуға болады. Блог жүргізіп, YouTube каналды бастауыңызға болады. Немесе видео редакторлар қызметі де өте жақсы. Қазір онлайн түрде жақсы жүргізіп бастап кетуіңізге болады. Келесі ол аспаздық бизнес. Егер сізде аспаздық талант болса, онда сіз пісіру, кондитерлік өнімдер, аспаздық тағамдарды өндіру сату бойынша жеке бизнесіңізді бастай аласыз. Немесе үйдің қасында тұрған магазиндерге өз кондитерлік торттарыңызды сатып та, немесе курстар ашып, осы рецептеріңізді, түсірген рецептеріңізді Instagram, OLX арқылы сатып та өз бизнесіңізді дәл қазір бастай аласыз. Сізге бұл ұнайтын болса, екі оқпен бір қояндатқан боласыз, үйде тамақтайында және бизнес бастап кетесіз. Келесі ол қолданбалы әзірлеу, қолданбаларды, приложениелерді. Егер сізде бағдарлау IT саласында дағдыңыз болса, мобильді құрылғыларға, компьютерлерге әртүрлі программалар бастауға болады, немесе онлайн оқыту. Сіз мамандығыңыз бойынша онлайн курстар жасап, оны арнайы платформа оқу платформасы арқылы сата аласыз және оқушыларға қосымша сабақ беріп де қосымша ақша табуыңызға болады. Бұл үйде бастауға болатын көптеген бизнес түрлерінің бірнешеуі ғана. Сіздің дағдыңыз, қызығушылықтарыңыз бен мақсаттарыңызға сәйкес таңдау маңызды болып табылады. Егер канал ұнаған болса, каналға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыз.